şal getirdi bay tattı. Getti o şal. Yedi yekin şal getirdi bay böyle mümkün. Eğer olsa kudalar köbeye üretim bursa. 10-чы мамырда Алматы қалалық сотында Арысбек Сәрсенбайдың апелляциялық шағымы қаралды. Сөз алған апелляциялық саясаткер бейбіт жиналыстарды өткізу туралы заңдағы қателіктерді көрсетіп, өзіне және басқа да белсенділерге тағылған айыпқа келіспейтінін айтты. Сотқа ұсынып жатырмыз, Алматы қалалық сотында апелляциялық Қазақстан Республикасы кодексінің 480-ші бабы 7-ші бөлігіне жатқызылған Арысбек Сәрсенбайға істі қаралды. Мына заңды қараңыздар, жаңа жүйе бостандығы туралы. Өшірді дау айта кететін нәрсе, маған хаттама толтырған полиция қызметкеріне жеке ұйғарым шығарылды. Оның сауатсыздығы үшін. Сол процесс қатысқан прокурор да сауатсыз прокурор. Ал енді сол сауатсыздардың жазып бергенін негіздеп отырып, маған жаңағы айып төлеттіруге шешім шығарған, мен келіспей отырған судья да сауатсыз. Намыстан біз сауатсыз деп айттым. Біз білімдіміз десе, келсін, дәлелдесін. Алдымен дипломдарын алып келсін. Дипломдары баға жазылған. Ол қалай білім алды? Содан басқа көрейік. Дипломды қалай алды? Жемқорлықпен алды ма, таза оқып өз күшімен алды ма? Одан кейін оның жасаған жұмыстарының бәріне талдау жасап, біз соған барамыз. Қаласаңыздар. Ол бізге қызық. Тазалау үшін керек. Қоғамды, сотты, жүйені өзгерту үшін. Жүйені өзгерту деген тек президенттік жүйені өзгерту емес. Ол сот жүйесін өзгерту. Прокуратураны өзгерту. Ішкі істерді өзгерту. Ұлттық қауіпсіздік комитетін өзгерту. Қорғаныс саласын өзгерту. Ең басты буындар осылар. Ал оларды өзгертпейінше Қазақстан мемлекеті құрдымға кетеді. Біз сол үшін шырылдап, сол үшін таяқ, сол үшін күшіге шығуға мәжбүр болып жүрміз. Жетіскеннен кейін, еріккеннен кейін қызығушылықта шығып жүрген жоқпыз. Сонда ара жерін ажыратыңыздар. Мен болса тәртіп бұзуға құштарланып, өмір сүрген жүрген жағдайымыз жоқ. Мына заңда бейбіт жиналыстарды ұйымдастыру және өткізу тәртібі бар. Өткенде полицияда, прокурорда бірде-бір дәлел келтіре алмады. Мен осы тәртібін сақтамағандығым заң бұзғандығым жөнінде. Сондықтан да шығарған ұйғарымды заңсыз деймін. Мен ол өткенде айтқан нәрселерді қайталамай ақ қояйын. Бүгінгі айтатын болсақ. Заңдағы былықтар. Егер қолдарыңызда заң болса, қараңыздар, жиын бостандығы туралы. 10-шы бап. Бейбіт жиналыстар өткізу туралы хабарлама. Пикеттеу жиналыс митинг нысанында бейбіт жиналыстар өткізу туралы хабарламаны бейбіт жиналыс ұйымдастырушы жергілікті атқарушы органда өткізілетін күніне дейін 5 жұмыс күніне кешіктірмейтін мерзімде қағаз жеткізгіште немесе электрондық цифрлық қолтаңба арқылы куәландырылған электрондық құжат нысанды береді дейді. Назар аударыңыздар. 5 жұмыс күні ішінде. Енді 12-ші бапты қараңыз. Өзі 10 жұмыс күніне кешіктірмейтін мерзімде дейді. Енді 13-ші бапты қараңыз. Тіркелген күннен бастап 7 жұмыс күн ішінде дейді. Мына заң бас кезінде өзгеріс енгізген, бір жерде өзгеріс салынған, басқасында өзгеріс салынбаған. Бұл салақтық жауапкершіліктің жоқтығы ғана емес, бұл сауатсыздық. Осы заңды ұсынған жаңағы Абаевтың тобы, әділет министрлігі, оны қараған прокуратурасы, тиісті салалардың бәрі сосын парламент кешегі. Міне қабылдаған заңдар. Ал осы заңмен сотта біреуі 10 күн болу керек дейді, өтініш беру керек. Екінші одан бұрын беру керек дейді. Әрқайсысын өз мақсатында пайдаланады. 5 күннен бұрын беріп қойса 10 күннің ішінде. Оған жарайды. Ал егер жаңағы 5 күн қалған болса, сылтау табады, 10 күнде көрсетілді.
Не мәселе, тіркелгеннен кейін 7 күн дейді. Шатыстырып отыр. Осындай статьямен қалай ұйғарым шығаруға болады? Қалай ұйғарым шығаруға болады? Қайсысына сүйенеді? Прокурор, судья. Он үшінші бапта. Адам төртінші тармақшасы. Адам мен азаматтың құқықтары мен бостандықтарын мемлекеттік қауіпсіздікті сондай-ақ көліктің инфрақұрылымын объектілерді іркіліс жұмыс істеуін жасыл екпелер мен шағын сәулет нысандарын өзге де мүліктің сақталуын қамтамасыз ету мақсатында бейбіт жиналыстарды өткізу орнын және немесе жүру маусымын не уақытын өзгерту ұсыныс туралы хабарлайды. Өзгеріс туралы хабарласын, жақсы. Ал енді мына жерде нені қараймыз, не үшін бас тартатындығын. 10-ші пункт, 14-ші статьяда. Беретін орны, егер осы 5 шараларды өткізудің болжамды уақытында бейбіт жиналыстарды ұйымдастыру және өткізу үшін арнайы орындарда басқа ресми, мәдени, ойын сауық, мәдени бұқаралық, дене шынықтыру сауықтыру, спорттық және де өзге іс шаралардың өткізілуі жоспарланса, құрылыс монтаждау жұмыстары жүзеге асырылып жатса бас тартады. Әкімшіліктің көп сатауының біреуі осы, жөндеу жұмыстары жүріп жатыр, не болмаса мынандай спорт шаралары өтеді дейді. Ал біз сұрадық, Абдуллаев құдай шүкір отыр, өз қолымен ескерту берді, митинг өткізу жөнінде. Басқа да адамдар берді, біздің ұйғарымызбен, біздің қолдауымызбен митинг өткізу жөнінде. Не сылтау айтты? Азық-түлік жәрмеңке өтеді. Сауда саттық болу керек. Ал қайсы заңда бар ма? Сауда саттық өткізу өтін, ауыл шаруашылық жәрмеңкесін өткізу өтін шаралар. Жоқ қой. Демек өзірге өткізіп жатқан жәрмеңкесі заңсыз. Өзірге өткізудің керегі жоқ. Содан кейін мына заң бойынша сүйеніп отырып Алматы қалалық әкімдігі мәслихаты шешім қабылдады. Үш орынды белгіледі. Сарыарқа кинотеатрының жанындағы аллеяны, паркті. Гандиді. Содан кейін Шоқан Уәлиханов алаңы. Паркке неге митинг өткізу керек? Парк адамдарын демалатын орны. Ол жерде демалып жүрген адамдардың құқығын шектейсің. Заңда көрсетілген басқа азаматтардың құқығын шектейтін жағдайда денсаулығына зиян келтіретін болса, ұлттық мемлекеттік қауіпсіздікке зиян келтіретін жағдайда міне осы ғана шектеуге негіз болады. Ал соның біреу азаматтардың демалу құқығын шектейсің митинг өткізу үшін. Не үшін сондай орындар беріп отыр? Не үшін алаңды бермейді? Бос тұрған алаңды. Ешкімге кедергісі жоқ. Өткізіп жүрміз, рұқсатсыз өткізіп жүрміз. Бұл бірінші жиын емес. Бұдан бұрында талай митингілерді, жиындарды сол жерде өткіздім мен, ұйымдастырдым. Қойтаншылықсың бәрін қазыңдар. Сонымен соның бәрін кінәлап тағыңдарды тағы соқтыңдар. Алаң сол үшін беріледі. Митинг өткізілетін жер заң бойынша халықаралық нормаларға да сәйкес, талапқа сәйкес ол көпшілікті қол жетімді жер болу керек. Билік қоғам назар аударатын жер болу керек. Әрине шектеулер қоюға болады. Митингін жындыханада өткізуге болмайды, митингін түрмеде өткізуге болмайды, митингін от жағатын котелнеде өткізуге болмайды, темір жолдың бойында өткізуге болмайды. Заңда бар. Заңда тек қана жындыхана деген жоқ болуы мүмкін бе? Салыстырып айтып отырмыз. Ол дұрыс. Ал енді мына үш жерден басқа жерде Алматыда 2 миллионға жуық халық тұрады. Қаншама алаңдар бар. Неге соларға рұқсат етпейді? Өткізсін. Мен әдейі сол жерге шақырдым. Өйткені мына мәслихат назар аударсын, әкімдік назар аударсын, сот жүйесі, прокуратура назар аударсын. Сөйтсін де сол орынды берсін халыққа. Жиналсын. Көзқарасын, талабын, мақсатын айтсын. Бәрі қорқады шал кет деп айтады. Кетті ғой шал. Енді екінші шал кет деп айтуы мүмкін. Егер осылай қолдау көбейе беретін болса. Біз шалдарды кетіру үшін митинг өткізбейміз. Олар санасында мені шөп өсіп кеткендерге сөйтіп ойлауы мүмкін. Ескіден қалған әдетпенен. Өзгерту керек көзқарасты.
Митинги деген елді қорғау, отанды қорғау, халықтың жағдайын жақсарту. Соған байланысты талаптар қою. Ол екі азаматтың аттарын өзінің құқығы ғана емес, бұл олардың патриоттығының көрінісі. Мемлекетшілдігі, отаншылдығы, елге жанашырлығы, ұрпағын тамын ойлағандығы. Бұл үлкен шаруа, үлкен миссия. А неге одан қорқамыз? Неге оны тежейміз? Неге оған тосқауыл жасаймыз? Сот арқылы, қамау арқылы. Содан кейін тағы да мына заңда үгіттеу жүргізу үшін үндеу хаттар, плакаттар, хабарландыру таратылады. Сөйтеді, бүйтеді дейді. Ал енді осының ішінде мені шақырды деп кінәлайды. Думанды шақырды деп кінәлайды. Тағы басқаларды бұрын сондай жағдайлар болды. Заңда қай жерінде көрсетіліп тұр. Шақыруға болмайды деген. Тыйым салу жоқ. Жақсы. Біз халық парламенті деген жиналысымыз бар. Оны біреулер сандырақтап шатыстырып жүр мына құқық қорғау саласында. Маған әлі повестке кіріп жүрген дұрыс. Шешім шығарып жүрген дұрыс. Айыппұл салу үшін. Ол қоғамдық бірлестік не болмаса ұйым деп құрылмаған, тіркелмеген заңсыз әрекетімізді. Ол жиналыс, жиналды халық. Атауын шартты түрде халық парламенті деді. Өз жерде кешегі сайлауға мәжіліске мәслихатқа депутатқа кандидат болып қатысқандар, бақылаушы болып қатысқандар, белсенді азаматтар жиналды. Сайлаудың заңсыздығын, қайтадан сайлау өткізу керектігін қозғаған, заңдарға ұсыныстар жасайтын талқылау жиналыс болды. Енді ақыры көшеде қуып шығып тырқыратай. Ғимараттың ішіне кіргенде өз жерден де тыныштық бермейтін түрлер бар. Ал жиналыс ондай жиналысқа заң бойынша қудалау жоқ. Бірақ қазір сол жауап жерде жиналыс өткізсеңде соның қудалау әрекеттері басталып келе жатыр. Біз оған да тоқтау сұрамыз. Азаматтардың құқығын шектеу ол заңсыздық. Ол қызметін асыра пайдаланушылық. Ол заң бұзушылық. Оны әрбір погон таққандар, мантия кигендер жақсы біледі. Біле тұра сондайға барады. Біздің орнымызға демек, соларды кінәлау керек, соларды жазғыру керек. Погондарын үстінде мантияларын шешіп алып, еркіндікке жіберу керек. Міне сонда қоғам түзеледі. Біз қоғамда өзгеріс жасаймыз деді. Жасаймыз. Сол өзгерістің ішінде осы тазалау. Прокуратура, милиция, ұлттық қауіпсіздік судьялары неге мынандай заңсыз шешімдер шығарады? Айтқанды қайталаңыз. Мен аяқтаймын. Жоқ, сіз үшін қажет. Не үшін тұрмысып осы соттап отырсыздар? Әділетсіздік жасап отырсыздар? Аудандық соттың шешімін айтып отырмын. Сіздің қандай шешім шығарғаныңызды білмеймін. Не үшін? Өйткені сіздерге осы өмірлеріңіз тамаша, керемет, осыдан басқаны керегі жоқ. Тек қана жүйеге қызмет ету керек. Халыққа емес, заңға. Ал мен сіздерді халыққа, мемлекетке, заңға адал қызмет етуге шақырамын. Адал қызмет етуге шақырамын. Бұл бір мәселе, екінші мәселе. Егер процесс тұрсақ, тағы да бір қадатайшылығы бар. Ол жаңа мен айтып кеттім ғой, ақпарат құралдарында жарияланған бейне түсірілімді көрсетілді. Оны прокурор, сіз маған қарсы пайдалануыңызға болады, сіз үшін өте керек материал. Мен жаңа менің жанымда тұрып сөйлеген шақыруым. Парламентте алаңда тұрып. Одан кейін сот процесінде сөйлеген сөзім тағы да сондай. Соларды іске қосып, назар аударуды. Басшаны оқымай қойын, Молдашқымызды сізге қадап жазып отырмыз. Менің атымнан қорғаушыларым Сапархан Нұрпейсіптен өтініш шығарды. Сіздің өндірісіңіздегі Арыспек Сәрсенбай ұлының әкімшілік ісі бойынша Алматы қаласының әкімшілік құқық бұзушылық істер жөніндегі
Ауданаралык сот отурусунда аудио бейнежазманы интернет желисиндеги спектакль боюнча бейнежазмаларын сотто карауга зерттөөгө уруксат берүүнү сурайм. Но жазбаша түрдөгү ашып айтылганы. Ал мынакы кандай жазмалар десеңиз, олар казыр ошол жерде сиздин компьютерлериңизге кошулган мүмкүн көшөткөн мүмкүндүгү болотун шат, көмөк көрсөтө алатын шат. Бул биринчи Казак Таймста 8-ші сәуірде жарияланған ертеңгі менікке бас прокурор орынбасары мен әкімде келсін деген тақырыппен. Екіншісі Қазақ Таймста 14-ті сәуір сәрсенбі кінәлге айыпталды. Үшіншісі осы Қазақ Таймста билік қалдықта қалдық биліктен қорқады деген бейне түсірілді. Осы үшін назар қалуларыңызды талқылап зерттеуге ұсынамын. Жаңағы учаскелік полиция қызметкерінің жазып берген хаттамасы ол жеткіліксіз, ол дәлел емес. Ол Ырысбек ағаны шақырды, барды сөйледі. Ал бардым сөйледім, қатыстым, ұйымдастырдым. Сол үшін соттай шығасыздар ма? Не үшін барды? Неліктен барды? Мақсаты не? Ол қаншалықты заң бұзушылыққа жатады, не болса жатпайды. Мінекей жаңағы үш түсірілімде сол көрсетілген. Соны көру арқылы көздеріңіз жеткен. Ол түсінікті, ол екінші мәселе. Мәселе біз сізге орға барма деп жатқан жоқ, сізге өз пікіріңіз, азаматтық пікіріңіз айтпай деп жатқан жоқ. Біз бейбіт жүру мәселесін тәртібін қараймыз. Оятқа не айттыңыз, қандай тәртібін қарасаңыз, сіз оның салдарын ғана емес, себебін негізін қараймыз. Себебін ғана біз араласпаймыз, кірмейміз. Себебін кірмейміз біз. Не себептің кірмейміз біз. Ол басқаша, сіз Ырысбек сіз білдіңіз ғой, аспаншы кейін түсіндіріп бердіңіз. Не үшін түсіндіріп бердіңіз? Жоқ, не үшін түсіндірмей ақ қойыңыз. Мен солай қарап сот процестерде қатысқан адаммын. Айтып отырсыз, біріңіз ғой, мен жақсы білемін. Мен сондықтан айтып отырмын. Егер сіздер істе шын мәнінде заңға сәйкес сүйене отырып қарап тартпайтын болсаңыздар, сіздер келген дәлелдерме, дәйектерді, фактілерді, материалдарды зерттеулеріңіз керек. Толықтай. Толықтай. Ал зерттемей жатып, шешім шығарамыз десеңіз, ол сіздің өзіңіздің зерттеулеріңіз. Ол әдебиет тарапта бізде бәрі бейне жазба бәрі тіске тіркелген, бәрі тіскісі бәрі бар. Ол жеткіліксіз. Сот жеткіліксіз. Қазір кезде біз әлі кеңесімізді кеткен жоқпыз. Сіздер қазір мен мына айтқан сөзімді құлақтан асырып жіберіп отырсыздар. Сіздер құлақтарыңыз ішіне кіріп саналарыңызға жетіп ойлатқан жоқ. Ал анау соған көмектеседі. Түсінікті. Біз бұл өтініш хаттарды түсіріп отырған себебіміз бірінші сатылы сот істі толық зерттемей дәлелдемелерді негізге алмай отырып сот қаулысын шығарды. Сондықтан да құрметті сот қазіргі іске тіркеп отырған жаңағы және де осында қарап зерттеу үшін ұсынып отырған бейне жазбалар, яғни сот отырысы 13 сәуір күнгі сот отырысы судья Райсовпен қаралған сот отырысын сонымен қатар жаңа сізге бірнеше жаңағы интернет желісіндегі бейне жазбаларды ұсынып өтті. Осы бейне жазбаларды қазір зерттемейінше біз апелляциялық шағымызды көрсете алмаймыз. Себебі сот қаулысында 13 сәуір күнгі сот қаулысында дәлелдемелерді және де жаңағы дәлелдемелермен хаттамамен және де бұл кісінің түсініктемелерімен дұрысталғанған дейді. Алайда бұл кісінің жаңағы түсініктемесі жазылған жоқ, түсініктеменің барлығын сотта ауызша айтамын деп түсініктеме жазған жоқ кісі. Және де сол кездегі жаңағы әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама, әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттаманың өзі заңсыз және негізсіз толтырылды. Ол Бостандық аудандық полиция басқармасымен толтырылып, алайда бізді Медеу аудандық полиция басқармасына шақырды. Және де сот отырысы барысында жаңа судья Қойылбаев, инспектор Қойылбаев шығыңыз десе, ол жерде Бостандық аудандық полиция басқармасының инспекторы Қойылбаев емес, керісінше Медеу аудандық полиция басқармасының инспекторы шығып отыр Қойылбаев деп.
Sonun barlığı osu istege tirkelgen 13-ші сәуір күнгі сот отырысы барысында бейне жазбада барлығы бейнеленген. Сондықтан да соны осында зерттеуіңізді сұрайын, қарауыңызды барлығымен отырсыңыз. Қайсысын сіз бәрін отырмаймыз ғой біз. Қайсысын сұрап отырмаймыз. Қайсысын 13-ші сәуір Рысбек Сәрсенбайұлының әкімшілік ісіне байланысты. Қайсысын не керек сол? Қайсысын? Сот отырысын зерттеуіңізді сұраймын. Сот қандай? Не мақсат? Сот бәрін. Қазір мен айтып тұрмын ғой. Мына осы іс қазіргі таңда мына апелляциялық сот алқасына келіп жеткен істің өзі ол бірінші ең бірінші негіз болған ол осы 13-ші сәуір күнгі әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама құрметті сот. Бұл хаттаманың өзі дұрыс толтырылмаған. Сол кезде біз аудандық сотта іспен таныстыңыз ба сіз? Іспен толық таныстық, иә. Аудандық сотта аудандық сот жеке қаулы шығарды іспен. Жеке қаулы шығарды. Алайда құрметті жеке қаулы жеке қаулы шығарғанның өзі міне қараңызшы өзі жеке қаулы шығарып отыр. Жеке қаулы шығара отырып, яғни бұл хаттаманың дұрыс емес екенін мойындап отыр сот. Алайда сот соңына дейін жеткізбей, алайда бұл дұрыс толтырмаған хаттамаға сәйкес негізсіз заңсыз болғандықтан бұл әкімшілік іс сол кезде тоқтатылуға жататын еді құрметті сот. Сондықтан да қазіргі таңда осы істегі барлығын енді осы апелляциялық сот алқасында зерттеуді сұрап отырмыз. Дәлелдемелер негізінде біз сізге тіркеп отырған қазіргі бейнежазбаларымыздың барлығы осыған негізді деп санаймыз құрметті сот. Сондықтан да бірінші біз қазір осы бейнежазбалардың барлығын зерттеп осы дәлелдемелерді сіз көрмейінше біз ары қарай апелляциялық шағымызды айта алмаймыз құрметті сот. Онда біз үзіліс жасаймыз. Біз келесі процесс алдында келіп отыр ғой. Сот-залында бір сағат бойы бейбіт жиналыстар өткізу туралы заңдардағы заңсыздықтар талдап көрсеткен саясаткер судьядан өзін айыптауға себеп болған бейне жазбамен бірге сот отырысының бейне баянын көруді сұрады. Бейне баяндарды көріп зерттеу үшін судья сот отырысын келесі күнге қалдырды. Құрметті көрермен, каналға жазылып бейнені бөлісіп отырыңыздар. Сонымен бірге тәуелсіз журналистиканың дамуы үшін көмек көрсетіп донат жіберіңіздер. Банк шоттарымызды бейне материалдың соңына және комментке қалдырдық.